Қаңтар. Әдетте сай сүйекті сырқыратар, қара суық болатын. Бірақ бұл жолы бет қарайтын аяз байқалмады. Төңірек тыныш еді. Сүйтсек дауыл алдындағы тыныштық екен. Жаңаөзенде басталған наразылық ел аумағына тез тарады. Алматыға әп-сәтте жетті. Жетілер шамасында бізге сигнал келіп түсті. Біз 4-ші қаңтарда сол сигналға байланысты біз әрекет жасадық. Алматы арена бардық. Алматы арена халық шу, халық көбейіп кеткен, халық наразы. Кешкі сағат 8-де бізге жаңағы тревога деп осында көтерді. Бізді дереу түрде Алматы аренаға барсын деген бұйрық түсті. Алматы аренасына бардық. Бізді күттеді, сендердің әке-шешелерің, бауырларың жоқ. Сендер халық жауысыңдар. Бәрінің айтатын бір сөз. Көп ішімдіктер ішкен, белгілі. Біз барып көре салған жағдайымызда ұлттық ұланның әскери солдаттарын ұрып, қолдарында қалқандарын тартып, машиналарына қол жатқанын көрдік. Бәрі жас жігіттер екен. Біз тоқтатып, қалқан жаңағы таяқшаларын бәрін қайтарып бердік. Бір тоқтамға келгендей болған, бірақ ашуға булыққандар арандатушылардың айтағына еріп кетті. Бейбіт митинг соңы бұзақылыққа ұласты. Түсіндім, талпаның жаңағы адамдардың уже артық тоқтамай, артық кетіп баратқандарын, өздерін жаңағы бақылаусыз ұстап жатқандарын. Алғашқы науқастар 4-ші қаңтар күні кешкі 11-лер шамасында жаппай келе бастады. Келген науқастардың көпшілігі соққы алған, әртүрлі дене бас жарақаттарымен болды. Қаңтардың төрті тыныш өтпеді. Өретіре келген жұрт жолындағысын түгел жапырды. Күшті құрлым бұл толқуды басқысақ келді, бірақ наразы топты тоқтата алмады. Бізге қарай тас лақтырды, гранаталарды лақтырды. Содан кейін сөйтіп, біз өз батальонмен тұрдық, үшінші жедел мақсатты батальонмен. Содан кейін айқыс ұрыс басталды. Олар жабылған кезде, ұрған кезде бір адамға 20 адамдай сөйтіп шабуыл жасады. Әлжанов деген сарбазында 20 шақты адам қоршап алды. Адам жетіспейді, бір адамға 20 адамнан келіп отырды. Сол кезде еш ойланбастан барып, өз сарбазымды құтқарып алдым. Жеке өзім барып, уже мен барам дегенше, алдындағы 400-ін сындырып, есінен танып қалған. Сарбазым көтеріп, қайтып стройдың артына жеткіздім. Ол қаңтар кезінде осы қабылдау бөліміне негізгі ауыртпашылық түсті. Науқастардың жаппай түсуіне байланысты қабылдау бөлімінде барлық дәрігерлер жұмыла көмек көрсетті. Ең ауыр науқастарымыз мынау біздің қабылдау бөліміндегі реанимациялық зал. Осы залға ең ауыр жағдайдағы науқастар түсті. Ота жасауға қажет ететін науқастарды ота бөліміне ауыстырды. Сол 5 күні бір жігіт келді, бізге полиция департаментіне келді да, күндіз болды ол. Күндіз болды, келіп қамалған
жаңағы адамдар бұрын соңды митингке шығып, заңсыз митингке шығып қамалған адамдар болған. Соларды босатуын сұрады. Егер босатпасаңдар, бүгін сендер өмір сүрмейсіңдер деп сондай талап қойды. Бас шығарам шығып олармен сөйлесті. Қайтармайтын айтты. Сол кезде бұлар кешке жақын келетінін уәде беріп кеткен. Шынында да күндіз сес көрсеткендер түн жамылып полиция департаментіне шабуылды бастайды. Бұған дейін Алматыда бірнеше қару жарақ дүкенін тонап, қалалық әкімдік пен президент резиденциясын өртеп жібергені. Бұлар өздері тартып алған автокөлікпен келді. Орал ғой деймін, қателеспесем. Орал автокөлігімен келді, артынан адамдар түсіп атқанын байқадық. Ішінде гранаттар бар, автомат калашников ұсталған. Біздің ғимаратқа кіруге бірнеше әрекеттер істеді. Қолдан келгенше қоғамдықтан тәртіпті қамтамасыз етуге бүткіл жеке құрам 55-71 әскери бөлім бүкіл жеке құрам қатысты. Көп жарақаттар болды. Арқамның бәрі көгеріп кеткен. Ішіме оғымен ұрған, мойындарыма. Ең көп салмақ әрине хирургиялық профильдің дәрігерлерге түсті. Ол травматологтар, хирургтар, нейрохирургтар және анестезиолог реаниматологтар. Полиция капитаны Айбек Әбдіманов департаментке шабуыл жасағандардың арасында арнайы дайындықтан өткен адамдардың болуы әбден мүмкін дейді. Оны білікті маман күдіктілердің іс-қимылынан байқаған. Біз енді өзіміз полиция на қызмет етіп жүріп, өзіміз соны үйреткеннен кейін жаңағы жүру тәсілдері, орысша айтқан кезде метод переката деп аталады. Ол жай адам үйтіп жүре алмайды. Шабуыл кезінде болмаса артқа қайтқан кезде сөйтіп жүріп қайтады. Үйренген, дайындалған адамдар бізге шабуыл жасады. Формаңыз шеш, бізбен жүр. Не аласың? Айықтарыңыз ғой, білеміз ғой. Күнегі көшедесіңдер. Сен сондай өтті жағдайлар көп болады. Үстімізден күледі жаңа. Снайпер алдымыздағы ғимаратта отырды, сол жерден жұмыс істеді. Ол адамды білет. Снайпер адам жаңағы желдің бағытын, ара қашықтықты, алдындағы алан толығымен көрінетінін біліп, ол адам былай айтқан кезде профессионал деп айтуға да болады. Сол ғимаратты бекер таңдамағаны көрініп тұр ғой. Көмек сұрап келген науқастардың барлығыны медициналық көмек дер кезінде жасалды. Бөліп жару болған жоқ. Арасында әскерилерге көмек көрсетпеңдер деген сияқты сөздер болды. Өте көп оқ-дәрілер бар еді. Олар осындай қауіпті болмаса қылмыскер адамдардың қолына түскен жағдайда біз Алматы қаласы болмаса басқа да азаматтарға үлкен қауіп төніп тұрған біз білдік және де осында тұрып аяғына дейін қорғаған себебіміз де бір сол болды. Дұрыс сезім жасадым деп ойлаймын. Ол да біреудің баласы мәпелеп отқан, оны үйінде әке-шешесі күтіп жатыр, бауырлары күтіп жатыр. Құтқарғаныма өте қуаныштымын. Қорқып, мен бұл ауруханадан кетемін, көмек көрсетпеймін, үйге қайтамын деген дәрігерлер болған жоқ. Керісінше үйінен шақырған дәрігерлеріміз барлығы көшеде болып жатқан қиын жағдайға қарамастан күндіз демей, түн демей келіп, қол ұштарын берді.
мемлекеттің дамуы үшін бірінші тәртіп болу керек. Әрбір Қазақстанның азаматы бәріміз атсалсақ мемлекетіміз дамиды деген ойдамын. Отанды сүю әрбір Қазақстан азаматының борышы деп білем. Отанды қорғау тек қана әскерлердің борышы емес, әрбір Қазақстандықтың борышы деп білем. Осы қайғылы күндері бізге 300-ге жуық науқас түсті, соның ішінде 3 бала түсті. Оның екеуіне ота жасалып, жағдайы тұрақтанып, қалалық ауруханаға ауыстырдық. Бір бала, 4 жасар бала бізде қабылдау бөлімінде қайтыс болды. Үшінен бастап үйге 12-сі бірақ қайттық қой. Телефонмен сөйлесуге де мұрша болмады. Жаңағы анда сонда отбасыммен сөйлесіп, бәрі жақсы, жұмысымыз жақсы, жағдай бір қалыпты болып келе жатыр деп қана сөйлестік. Біздің аурухананың дәрігерлерінен бөлек басқа жеке клиникалардан келген дәрігерлер де болды. Бізге көмек көрсету мақсатында келген хирург дәрігерлер болды. 4 күннің ішінде адамдар көшеге шыға алмай қалды, көрдіңіздер ғой. Ең бірінші ойым осы Қазақстан Республикасының азаматтары, енді митингке қатысы жоқ адамдар қаза тауып болмаса жарақат алмаса екен деген ойым болды. Мен өз мамандығым хирург болғаннан кейін оталарда жасалды. 10 шақты өз қолыммен 10 шақты науқасқа ота жасалды. Патриотизм деген отбасыңа, туған елге, жеріңе, топырағыңа деген құрметтен басталады. Біраз адамдар болды осы ерлік жасаған. Полиция департаментінің ғимаратын қорғап қалған адамдар. Осы көшеде жүріп, қаншама қызметкерлер жарақат алды. Еліміздің тыныштығын, конституциялық строй дейді ғой, жатқанда соны қорғау мақсатында солардың бәрі үлкен ерлік танытты деп айтамын. Видишь, тебе один приказал, а мы тебе всем народом просим. Я понимаю. Но не можешь. Да, приказ есть, приказ. Қаңтардағы қырғын елді шатқа аяқтатып жіберді. Мемлекетке үлкен қауіп төндірді. Тәуелсіздіктен айырылып қалуымыз кәдік еді. Бірақ өз мамандығына адал жандар, осындай кескілескен ұрыс кезінде де артқа шегінген жоқ. Олар үміт оты сөне бастаған шақта да әлсін ғана жанып тұрған шырақты қос қолымен қалқалап тұрды. Тұтас елге қалқан бола білді. Ел тірегіне айналды.